кеш, ханымдар мен мырзалар. Кешіңіздің жүргізушісі Нұрлан Қоянбайұлы. Түнгі студияда. Кеш жарық, достар. Көңіл күйлеріңіз қалай? Тамаша, студиямызға келгендеріңізге көп-көп рахмет. Кеш жарық ұлттық арна көрермендері эфирде, түнгі студия жобасы менің әріптестерім. Данияр Бекжан, қошеметтеріңіз. Нұрмахан Мұханұлы. Және Абат мен. Шоуымызды. Кеттік. Ал бастайық, Нұрмахан, Данияр, Асқар десең де. Қандай жаңалықтармен бөлісесің? Бүгін мереке, 1 мамыр. Шын жүректен барлық қазақстандықтарды құттықтаймыз. Мереке құтты болсын. Енді мерекеде әдеттегідей көшеге шықтым. Бірақ басқа тақырып бойынша. Осы жолы қандай тақырып алдың? Мысал үшін Инстаграм және Инстаграмдағы пікірлер хит, өзекті. Мысалы үшін бәріміз жаман комменттер жазатын кім екен деп бас қатырып жүреміз. Енді мен сол негатив жазатындар кім екенін анықтау мақсатында көшеге шықтым. Нәтижесін көрейік. Көрейік. Бірге көрейік. Экранымыздан отырыңызда. Инстаграмда соңғы рет кімге және қандай пікір жаздыңыз? Инстаграмда соңғы рет ешкімге ешнәрсе жазған жоқпын. Онда қазір жазайық. Жазайық. Бейонсу бар ма сізде? Шоқ-шоланова Гүлназ бар. Гүлназ Жоланова? Қайдасың? Не істеп жатсын? Не істеп жатырсын? Қашан келесін? Қашан келесін? Болма? Жаздым. Онша көп отырмаймыз әлеуметтік желіде. Қай жерде көп отырасыздар? Жұмыста мүмкін. Оқуында. Жұмыста. Жұмыс деген әлеуметтік желіде? Иә. Бүгін жазбадыңыз? Бүгін жазған жоқпын. Кеше жазбадыңыз? Кеше жазған жоқпын. Одан әр күн жазбадыңыз? Жоқ, жазған жоқпын. Жаман пікір жаза аламыз ба? Жоқ әрине. Неге? Өйткені ол таныс. Таныс емес адамдарға жаза беруге болады? Жоқ. Жазбаймын. Ешқашан жазбаймын да, лайк та жасамаймын. Неге? Уақыт жоқ. Просто көрем, и все. Қарлығаш Мұхамеджановнаға, Мұхамеджановаға не деп жазамыз? Мой милый доктор деген фото салыпты. Аха, сіз не айтасыз? Не очень-то милый деп. Нет, идеальная деп жазуға болады. Кім? Қарлығаш Мұхамеджанова ана. Менің әріптесіме ол өте әдемі көрінген, сондықтан мен оған жаздым. Сен өте әдемісің. Әдемі қыздан естіп тұрмын деп жауап берген жоқ па? Жоқ, әлі жоқ. Не деген? Әріптес па? Иә, әріптесім. Қандай неблагодарный әріптес? Жоқ, ол өте сүйкімді адам. Сүйкімді адам, бірақ сіздің әдемі екеніңізді мойындаған жоқ. Жоқ, менде жоқ Инстаграм. Ештеңе етпейді. Менің атымнан сіз коммент жазасыз. Лентамда бірінші тұрған Ақзер Сегізбай суретін көріп алыңыз. Не деп жазғыңыз келеді? Көрдіңіз, не деп жазғыңыз келеді? Әдемі қыз. Әдемі қыз. Ақзер, егер мені көріп тұрсаң, мен жазып жатқан жоқпын әдемі қыз деп. Есіміңіз кім? Сәния. Сәния әдемі қыз деп жазып жатыр. Қала тұрғындарының Инстаграмдағы пікірлері дәл осындай. Нұрмахан Мұханлы, Құралай White & Fluffy, Болатбек Бола, Нұрхан Official, Әбіл, Коммуникабіл, арнайы түнгі студия үшін. Тамаша. Осыдан түсінгенім, негативті пікір жазатындар үйде отырады. Үйде отырады. Шықпайды. Жарыққа шықпайды ана. Қараңғы жерде отырады. Жарыққа шықса бейді. Күннен қашады бейді. Қазір сені көріп отыр сол кісілер. Қалайсыңдар? Камераның ар жағында. Жаза берсін. Жаза ма? Жаза берсін. Тамаша, қошеметтеріңіз Нұрмахан Мұханұлы. Нұрмахан, рахмет.
позитивті репортаждарым көп болсын. Тамаша, бағдарламамыз бастайық. Жалпы енді, Данияр, саған сұрақ, осы ұлттық арнада болып жатқан телехикаяларды көресің бе? Иә, мен көбінесе көбін жібермеймін. Мысалы, бірақ атауларына шатасам мен үрге кинолар, жалпы сериалдардың. Жоқ, мағынасын айтып берсем. Мысалы, мынандай сериал көремін, мысалы, бір адам қонаққа шақырады, сол адаммен әртүрлі қонақ шақырады күнде. Соған байланысты сол жерде тұрып, тамақтар дайындайтын сериалдарды жібермей қараймын. Күнде әртүрлі қонақ келеді. Ол сериал емес, ол Нұрбегүлді айтып отырсың, бірге таңдаймыз ба? Бірге таңдаймыз ба оны? Ол не ғой? Күнде тікелей эфир ғой, бағдарлама. Мен оны да телехикая деп ойлап жүрмін. Күнде болған сайын мен солай ойлап жүрмін. Соны сериал деп көресіз ба? Иә, сериал деп. Қай жеріне келеді, қай тамаққа келеді? Қай жерінде жылайсың сонда? Жуа шыққан кезде жылайтын шығармын. Енді болмаса, ол телехикая болмаса, мен ананы қараймын мысалы, Нұреке. Таңертең төрт жүргізуші бір-бірімен таласып жүргізетін телехикаяны қараймын. Таңшолпан деді, ол да сериал емес. Сен мүлде сериал қара алмайды екенмін, Нұреке. Сөйтіп айтасыздаршы, сен мүлдем көрмейді екен. Неге көрмейсің? Сол мен соларды сериал деп жүрмін ғой, Нұреке. Мен қайта-қайта қарап соларды жібермейін, білмеймін, уақыт жоқ шығар мүмкін. Қазір келген қонақтармен қалай әңгімелесесің сен? Сериал көрмесең. Олар сериал ма, Нұреке? Иә, қазір келген қонақтардан көп күтпей ортаға шақырайық. Қошеметтеріңіз. Бүгін бізде қонақта талантты жас актер, биші Ербол Семқұлов және танымал әнші, биші, тележүргізуші, актриса, сұлу да көрікті ару Кәмшат Жолдыбаева. Ербол, Кәмшат, студиямызға қош келдіңіздер. Кешірім сұраймын, мен ұмытып кеттім. Не болды? Күлді ұмытып кеттім. Сіз әрқашан осылай ұмытып жүресіз бе? Маған ба? Енді Кәмшат ханымда бірінші рет көріп тұр, менде сұлулығына басым айналып тұр. Ербол мырза, Кәмшатқа бір жүресіз өте шүкілді. Шын жүректе мен беріп жатыр деп қабылдаңыз. Рахмет жігіттер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет. Студиямызға қалай? Күн шуақтай. Әдемі екен. Бұл авторы кім? Авторы шетелдіктер. Шетелдіктер? Қай ел деп қоймасаң? Көрші ел ма? Жоқ, өте-өте алыс ел. Өте алыс ел? Егерде отандық. Енді мемлекет құпия болсын, астанасын сұрап алайық, Нұреке. Астанасы? Астанасы Вашингтон. Вашингтон? Қандай мемлекет бұл? Алыстан келген көлігінде. Тамаша, өте әдемі, қошеметтеріңіз. Кәмшат, өзіңді студияда көргенде өте қуаныштымыз. Ербол, көңіл күй қалай? Жақсы. Қалай қалай? Енді Кәмшат бізде студияда болды, өзің үйдегідей сезінеді, өзің қалай? Шер айда. Жастық қайда? Жастық? Жоқ. Дания, жастық қайда? Кәмшат, ұйықтайын дейді. Жастық. Диван ашылады десең дейді. Нұреке, енді Ербол мырзаға тағы бір өтінішім бар. Мен осы бағдарлама Кәмшат келеді дегеннен қатты дайындалдым. Шырай, Кәмшат ханым келетін болғасын, енді шыны керек ғашықпын. Деген ол жақсы деп қабылдайын. Енді әдемі қалып өлең шығарған, бірақ өлеңді мен өзім оқыған ыңғайсызданып тұрмын, сондықтан Ерболдан көмек сұрасам. Қайтадан Ербол арқылы ма? Иә, Ербол арқылы қайтадан. Бірақ мен оқып жатыр деп қабылдаңыз. Кәмшат қайтадан десе. Кәмшат киноға барасың ба? Деген сөз, иә деген сөз болып тұр оны білсең. Сонымен Ербол мырза, сіз мына өлеңді оқып берсеңіз Кәмшат ханымға, бірақ Кәмшат ханым мен оқып жатыр деп ойлаңыз, иә? Мен сізге қарап тұрамын, бірақ Ербол десіп тұрамыз. Солай ғой, ажырмай. Сізден болмаса образға кіріп тұрасыз ғой онда. Мен де образға кіріп тұрамын ғой, бүйтіп. Иә, сіз арнайы Диас мырзадан өтініш. Біз шығып кетейік пе? Жоқ, отыра берді. Сіздер менің өзімнің тамаша туындыма куә болыңыздар. Құрметті көрермендер, менің ішкі сезімімді қазір Ербол жеткізеді. Кәмшат, сені өмір бойы көргім келіп еді.
өзіңді алғаш көріп жүрек оты лепілдеді. Жолды тауып жүргеніңе кәмшаттың, ол арудың көзіне махаббат отын сыйладым. Таняп, не дейсің, естімей адамыз? Арамызды Ербол деген жігіт бөліп еді. Ерболдың орнына жаңына отырғым келіп еді. Деп айтты да Ербол студиядан кетіп еді. Браво! Қошеметтеріңіз! Данияр, байқадың ғой, кәмшатта ұ-ұ-ұ болған жоқ. Ұ-ұ болмай ма? Кәмшат қандай? Негізі ұ-ұ керек еді десе, маған ұ-ұ. Сол ұ-ұ ба жинал отырмыз ба? Данияр, егер де қасыма отырсаңыз, ұ-ұ деп айтар едім. Ойбай! Мүмкін түсінмен де, Данияр осы түнгі студияда әлі отырған жоқ осы диванға. Бүгін осы жерден отырып жүргізесің, үшеуің бірге отырып. Көрейік, ә? Қошеметтеріңіз. Бүгіннен бастап ереже бұзылды. Иә, бүгіннен бастап. Онда Ерболымызда менің орныма тұрсын. Иә, сөйдейік онда. Ербол, сен... Данияр, бекер істедің. Ол бұл. Данияр. Бағдарламаның соңына шейін сол өлеңді оқып тұрсыңыз. Арасында. Данияр, ойлан. Жәрі, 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 жәрі. Әзіл, әзіл, әзіл. Өзімде біреудің орнына келі отқан жоқтың ба? Сонда осы жерде отырып жүргізесің. Иә, осы жерде отырып жүргізесің. Өзің жаңа арманым дедің ғой. Арманым. Студияда армандар орындалады. Шынымен де жақыннан көрген кезде басқа екенсіз. Қандай екен? Ерекше екенсіз. Қобалжымай. Ең басы әдемі. Қошеметтеріңіз. Сені жақыннан көріп, кәмшат жаман әрі отырды. Енді осыған шейін қыздарға сөз айтқанда маған не дейсің, я дейсің ба, жоқ дейсің ба дедім, енді сізге ұ-ұ дейсіз ба? Бірақ бағдарламаның соңында айтуға болады арнайы. Онда сіздер әңгімелесіп отыра беріңіздер, біз Ерболмен, Ербол жағдай қалай? Жақсы өзіңіз. Жалпы енді осы ұлттық арнада сыпырлап әңгімелесе беріңдер ме? Әңгімелесе беріңдер. Кәмшат, Ербол жалпы қазір ұлттық арнада сүйе білсең телехикаясы. Шын жүректен құттықтаймыз сіздерді. Жалпы осы телехикая туралы әңгімемізді бастасақ, Ербол өзің бастасаң, телехикая туралы айтып берсең бір, аяқ жағын емес. Не туралы, көрермендер не күтеді ол сериалдан? Ол сериал спорт туралы. Орындық бар, орындық отырып, еркін. Сосын ол жерде тұрған адамдардың барлығы көзілдіріп кетті. Қошеметтеріңіз. Ал Ербол жалпы телехикаяның мазмұны жайлы. Ол сериал спорт жайлы. Сүйе білсең деп атады. Күрес туралы ма? Жоқ, футбол туралы. Футбол туралы. Футболистер туралы. Жалпы футбол туралы біз алғашқы сериал, Қазақстанда, қателеспесем. Алғашқы. Футболист болғанда ол жерде тек футбол туралы емес, ол жерде жүзу бар, футбол бар. Жаңа футболшы кейде жүзеді? Жоқ. Екі бөлек әлем деп айтуға болады, жүзу мен футбол. Солардың арақашықтағы сезімдер білдіреді. Иә, сол жерде Кәмшат жүзумен айналысады. Мұғалім боп. Кәмшат бірінші көрдің. Крокодил. Кәмшат айтыңызшы бірінші. Кім болдым мен, а? Кім болдым? Ойбай. Менің мұғалімім болды. Мен қорқа бастадым. Кәмшатта жарап қорқа бастадым. Жоқ, мен образда отырмын, Данияр. Жақыннан басқаша екенсіз. Кім болдым, а? Деп айқайлағаннан бастап қорқамын. Кім болдың деген аяғын жинап қалды ғой? Аяғын жинап қалды. Бірінші отырған кезде сәл осылай ашық тұрмын қазір, осылай жинап қалды. Жа, жинап жүрген дұрыс қой. Keep calm, please. Keep calm. Жақсы сөз деп ойлаймын. Сори, Кәмшат. Сіз ағылшын тілінде сөйлесіп кеттіңіз. Жалпы телехикаяда ағылшын тілінің мұғалімі боласыз. Ағылшын тілінің мұғалімі. Сонда ағылшын тілін жақсы меңгердіңіз, білесіз ғой, иә? Do you speak English? Yeah. Yes? Yes. Жоқ, ары қарай бітті мен. Кейде сұрақ қоямын да, ары қарай кетіп қалса екен. Айта беріңіз жалпы өзіңіз. Жалпы негізі мынандай қызықты оқиға болды. Режиссер көпке дейін шешім қабылдай алмады. Мені басында ағылшын тілінің мұғалімі боласың деді. Сөйтіп мен жаңағы ағылшын тілі білімі бар. Әрине, бірақ тіл деген сондай, әрқашанда жаттықтырып тұру керек. Курстарға барып, жаңағы үйреніп, good morning children, what was your homework деп барлығын жаңа жаттап үйреніп жүрсем, сосын бір-екі күннен кейін звондайды маған. Кәмшат, сен ағылшын тілінің мұғалімі емес,
жаңағы жүзуден чемпионканы ойнайсың деп. Сөйтіп жаңа спорттық киімдерін бәрін жинақтап алып, рюкзагыма мен неге барам ғой, бассейнге барам, жүзіп үйренуге. Сөйтіп жүзіп үйреніп жүрсем, қайтадан бір кезде жоқ, сені саяға бекітетін болды. Сөйтіп қайтып курстарға барды. Сөйтіп бір күні... Екеуін біріктірмін, жүзіп отырыңыз. Hello, my friend. Керемет, міне осы менің басыма келмепті, Нұрлан. Ой, звондамайсың. Сонымен мұғалім болып қалдың, иә? Сонымен мұғалім болып қалдым, иә. Сонда телекогеда ағылшын тілінде сөйлейсің? Ағылшын тілінің мұғалімі, иә, спортсмендерге ағылшын тілін үйретемін. Спортсмендерге. Спортсмендерге, иә. Жалпы бұл Асқар Ұзабаев, Ернар... Ернар Нұрғалиевтің фильмі, режиссер. Яғни 5-6-7 продакшн... Өте мықты продакшн. Продакшнның туындысы, иә, Қазақстан ұлттық арнасының тапсырысымен. Біз айтып отырмыз, ағылшын тілінің мұғалімі болдың, сол жайлы бізде ойын бар, иә? Бізде ота тұрма ойын бар. Ол үшін біз дәл осы күнге шейін хитқа айналған кинолардың бірі Рекетир. Дәл сол киноның ағылшынша нұсқасын ойнаймыз қазір. Ербол мен Кәмшат ойнайды, иә? Сіз де ойнайсың, Нұреке. Бұл жерде түсіндіріп кетейін, Жан Кәмшат болады. Жан Байжанбаев Кәмшат болады ма? Иә, Кәмшат болады. Сонымен Руслан, ол Нұрлан мырза, сіз боласыз. Сонымен Саян Ербол болады. Сонымен сіздерді сол үшін ортаға шақырамыз, Нұреке. Сонымен 1988 жыл. Мен ту. Сонымен бөлме. Яғни Жақшаның ішіне кабинет. Жан, яғни Кәмшат столдың үстінде отырады, диванда отырады. Сол кезде тұтқиылдан кабинетке Руслан, яғни Нұрлан мырза, және Саян, яғни Ербол кіріп келеді. Бөлмеге. Сол кезде Руслан мен Жан жаймен сөйлесе бастайды. How are you? Сөйлесе бастайды, бұл жерде сөзге ешқандай қатысы жоқ екенін түсінген Саян жаймен деп өзі жігіт сұлтанына дайындалады. Яғни жерге отырып аджимания жасайды. Аджимания жасайды. Кірісіп кетеді. Тез кірісіп кетеді. Where is my money? Жан, яғни Русланды көргеніне қатты қуанады. Қатты қуанады. Oh my God! I'm so glad. Өтірік қуанады. Сол кезде Руслан қатал даусымен өзінің Жанға қарап былай деді. Жан, өзгеріп кетіпсің. Жан, you beautiful. And fitness? Yeah, it's fitness. Fitness and... And love. And first beautiful racketeer. And it's... And... You first. Дәл осы кезде Саян әрі қарай. I am the first. No. Кешірім сұрайым, кешірім сұрайым. Yeah, shut up. Кешірім сұрайым. Жоқ, Саян қанша қыз қарап тұрғаннан кейін шаршағанын білдіртпей аджиманан әрі қарай жалғастырады. Әрі қарай жалғастырады. Әрі қарай. Не ол деген? Жүз не ол? Жүз не қырап кетті әрі қарай кірісті. Қазір ол бір аджимания ғана жасады, әрі қарай жалғастырамыз. Бағана өзі ғой айтқан футболшымын, спортшымын де. You first beautiful racketeer. Yes. Yes? Не айттым мен? I'm the first racketeer and she. She. Yes. Сол кезде... Жаман сөз айту олмайды. Ши-ши-ши дегенес. Сол кезде Саян орнынан тұрды, әңгіменің маған қатысы бар ма деп құлағын түрді. Бұл кезде ешқандай дыбыс шыққан жоқ. А, маған емес екен ғой деп аджиманан әрі қарай жалғастырды. Аджиманан әрі қарай жалғастырды. Сол кезде... Бұл жерде шынымен импровизация кетіп жатыр. Сол кезде Руслан тұрып, Жанға қатты ренжігенін айтты, ағылшынша. No. What's wrong? You. Yes. You. Yesterday. Yeah. Yesterday. Yeah. Yesterday. Сол кезде не деп тұрсың деп қатты ашуланған Саян барып тағы да сұрады. Не деп тұрсың біздің Русланға деп Саян барып Кәмшаттан сұрады. Do you have any problems? My friend. Yeah. Do you speak English?
So-so. So-so? Yeah. Досын, әңгіменің ортасына келіп қалған. Саян, нені әңгіменің неден басталғанын түсінбей қалғаннан кейін кешірім сұрады. I'm sorry. Ары қарай барып, отырма, жаяғын әжімеден қайттан жалғастырды. Кешіріңіз деп. I'm sorry. My little brothers. You, Аджимани, just at Kansky. Do it, do it. Do it? Yes, do it. Do it, деген не ол? Just do it. Деп айтқан кезде Жан шошып кетті. Ағылшынша? Ағылшынша. Бағалан берсе мен ағылшын сөйлеймін. Ағылшынша мұны. Сосын мен істеймін. Руслан ашуланды да, ашуланды. Ағылшынша ашуланды. Ол қалай? Мен сен ойлағандай жігіт емес екен, кешіріңіз деп та бөлмеден шығып кетті. Екі ала кілін фарықын түсінері. Сонымен бірінші бөлімнің соңы сіздерге көп-көп рахмет. Келесі Айдарымыз, еркін микрофон Айдары. Ербол, сіз бұл сериалда Қуат есімді жас футболшының рөлін сомдадыңыз. Ал «Запрещенные танцы» киносында сіз талантты биші болдыңыз. «Қарашаңырақ» киносында сіз талантты боксшы болдыңыз. Сонда жас кезіңізде спортпен жолыңыз болмады ма? Тамаша сұрақ. Жоқ, негізі жас кезімде спорт менде жақсы болды, өте жақсы болды. Бірақ мен өзім тастап кеттім оның бәрін. Рахмет. Неге тастап кеттіңіз? Футболға барған кезде 5 жылдан кейін өзім бапкермен тіл табыспай келісе алмай қалдық. Содан кетіп қалдым. Допты бөле алмадыңдар. Келесі сұрақ. Саламатсыздар ма, қош келдіңіздер. Кәмшат Ербол, әдетте футболистер гол салғанда әртүрлі қимылдармен қуанып жатады. Ал сіздер кинода немесе сериалда сәт ұшқан дубльдан соң қалай қуанасыздар? Көрсетіп беріңіздерші. Тамаш. Оп, арнай әуен. Снято! Сонда Кәмшат әр дубльден кейін сіз солай білесіз. Ербол, сен қалай қуанасың? Мысалы, кино аяқталды. Бүйтем. Келесі қандай сахна дейсің. Бүгін қонақтарымызды келесі Айдарымызға шақырамыз. Ол үшін сіздерді ортаға шақырамыз. Сіздермен тамаша ойнаймыз. Құрмет көрермендер, қазір бізде өте керемет ойын болады. Ол ойын қарапайым ғана. Дәл осы судың ішінде, ыдыстың ішінде тұрған алмаларды қолдың көмегінсіз, тістің көмегімен дәл осылай тістеп, осы бос ыдысқа салу керек. Кім қанша жинайды, сол жеңімпаз. Ұтылған адам, бұл жерде екі жаза бар. Оның біріншісі шпагатқа отыру. Шпагатқа отырады, ал екіншісі дәл бетті батырып, осы ыдыстың астында жатқан алқаны алып шығу керек. Осын бізде арнайы оған көзәйнек бар, дәл осы көзәйнектерді тағып алуға болады. Сонымен қошеметтеріңіз. 3, 2, 1, кеттік алға! Осымен ойын аяқталды. Мен Кәмшат қырызы болдым, қайтпай деген. Алманы санақ ең бірші Ерболдың... Ербол қанша алма жинады екен? Мен Ерболдың көрдім қалай жинады, жаман тістей деген. Сонымен 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 қошеметтеріңіз. Енді Кәмшат қанында 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8-еу, 9-еу, 9-еу, 9-еу екен, құрметті көрермендер.
жалпы есеп 9-9. 9-9. Ешкім жеңімпаз емес, жалпы достық жеңді. Енді... Онда ешкім ұтқан жоқ. Ешкім ұтқан жоқ та. Екеуі де шпагатқа тұру керек. Екеуі де шпагатқа тұру керек. Ербол мырза. Отырса отырайық. Шалбар жібереді ғой, ұят болмасын. Жібереді. Сонымен Кәмшат хан бұған дайындалған арнайы. Иә? Сонымен дайынсыз ба? Көрейік, қошеметтеріңіз. Иә. Ербол мырза, дайынсыз ба? Иә, дайын. 3, 2, 1, кеттік. Сіздердің алдарыңызда Ербол мырза шпагатқа. Енді әзіл ғой, енді Ербол Кәмшат үшін де жасады. Кәмшат жасайын деп жатырмыз ғой. Шынымен ба? Шынымен ба? Қошеметтеріңіз, құрмет көрермендер! Браво, қошеметтеріңіз! Шынымен де бүгін Кәмшат ханымның басқа қырынан да көрдік Нұреке. Данияр, сен деп айтатын кезің келді. Қошеметтеріңіз! Рахмет. Күнгі студия бағдарламасының қонақтары, қошеметтеріңіз, Ербол Сенқұл, Кәмшат Жолдыба, сіздерге көп-көп рахмет дейміз. Жалпы барлық бастамаларыңызға сәттілік тілейміз. Осы студияда жиі кездесіп тұрайық. Рахмет үлкен Нұрлан, үлкен рахмет Абат, тобына қатысқанына. Және де Данияр. Енді Нұреке, енді бағана айтып кеттің. Данияр. Бағанағы сөздің жауабы. Данияр. Рахмет. Шынымен де түнгі студияда армандар орындалады екен. Сеніңіздер. Қошеметтеріңіз. Не айтамын білмей қалмысыз. Енді Ербол, келген қонақтарымыз міндетті түрде бір тосын сый сұраймыз. Ән, би, Кәмшат. Иә, мен ән айтамын, Ербол би билейді. Тамаша, қабыл алыңыздар. Ал сіздермен қоштасамыз, ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Кешір жаным, көп күттірсем сағындырым. Жойылсыншы сансыз күдік. Мұңаясың білемін, түмәнің болмасын. Сені ойлап жүремін, үмітің солмасын. Мен қайда да болсам да, санам да сондасын. Сол үшін, сол үшін сен. Сен жүресің, үмітті бізбейсің. Мұңаясың, алаңдап, тебесің, істейсің.